Тат, тат, тат. Тұра тұр, мына жақтарын қаяйыншы бірінші. Міне, мынау губка лифондардың ішіндегі рак ауруына. Омыраудың рак ауруына ұшыратады. Бұл қытайлықтардың шығарып жатқан заттары. Қасқа аналар. Қыздар, губка лифон алатын кезде сақ болыңыздар. Жабыстырып жіберді. Мына видеоны ютубқа салу Бұны керек. қайдан алдың сен? Кәдімгі базардан сатып алдым. Шынында ма? Қай базарда? Астын қаяйыншы ана. Міне, мына. Ей, істемеші, жарып жіберерсің. Ей, сай. По-моему, мына таблетка сияқты бірдеңе да. Қара, мына шарик емес, таблетка сияқты бірдеңе. Езіліп жатқан сияқты да, е? Сол сияқты. Ей, мен оны бар ғой. Кәдімгі ішіне тұрады ғой. Ішіне сайтын зат шығарады ғой. Тұра тұр, мына астарын тіліп жіберейікші, қиып аларсың. Толықтай қиып алайық, сосын былай не істеп көрсетейік. Жиі киетін бе едің бұны? Жалпы Тартшы, қайт. Ауыстырып келген. Су не істей алма суын. Е, мына зерттеуге жүру керек для прикола. Қасқа. Мынаны ютубқа видеоны салу керек. Қыздар, лифон. Телефонды алатын кезде сақ бол. Мына екінші жағында да бар да тоже. Тұра тұршы. Прикинь, мен жеуім. Қасқа. Мынау ішіндегі, короче, таблеткалер, по-моему, біздің ойымызша Нелер Ортасын қара, көрінетін. Ашық мына жақ. Ішіне қарай көрсет. Кәдімгі ашық. Таблеткалерге ұқсайды, міне. Мына не істейсің, мына? Міне, мына екіншісі. Тоже екіншісінде де бар. Аш. Былай Тоже алып мынандай зат алсайшы. шығуы мүмкін. Қолдарына алшы. Там ортасы кәдімгідей ашық та. Шығып жатыр. Бар, міне. Мәссаған. Ойлап таппайтынын қарашы қытайлықтардың. Телефон соғатын мынау. Или там Осылай жүр, осылай жүр. инстаграмға салып жіберейік. Ей, қойшы. Е, шынында ма? Жоқ, барлығы да білінеді ғой. Осы инстаграмнан алынады ғой. Ей, оны қиып алшы бөлек. Мына кәдімгі